Мексикада жанар жағармайдың бағасын көтеруге қарсы толқулар кезінде дүкендерге шабуыл жасап, тонаумен айналысқан 430 адам тұтқындалды. Бұл туралы Мехико штатының губернаторы мәлімдейді. Олардың арасында 124 жасөспірім бар, тіпті оңтайлы сәтті пайдаланған төртеу полицейдің өзі болып шықты. Ал жанар жағармай бағасының көтерілуіне ұлттық валюта песоның құнсыздануы түрткі болған. Осыған байланысты үкімет оның бағасын 20%-ға көтеріп, елде шерулер көбейген, ал соңғы наразылық акциялары қақтығыс пен тонауға ұласқан.